алдарыңызда турган куранда бул казыркы жаңан куран масхаб шариф деп келет немесе масхаб тажвид деп берген яны бул да куран мынасында алланын эсимдери асмаул хусна дейт алланын көркөм эсимдери жана де курандагы бул жерде мына көк бояу сары бояу бул кагидалар бул тажвид кылым деп береди жалпы тажвид деген үлкен кылым куранды окуй билетин адам адамдын баардыгы тажвид кылымын биле билбейт бул үлкен кылым жана де муну билетин адам бул куранды кыдырмей дурус окуй алат тажвид кылымында бизде мына колдо сакталган эмгек араб тилинде жазылган жана де түшүнүктөмөлөр түркү тилинде толугу менен куранды калай окууга болотунун үйрөтөт яны әріптердің шығуы оны махраж дейді және де араб тіліндегі әріптер мысалы з әрпі үш з кездеседі с әрпі бар т әрпі бар осы әріптердің дұрыс шығуы осы ғылымды тәжвид ғылымы зерттейді және де құран кәрім бұл түннің бір бөлігінде ол кісілер тұрған кезде олар жаңағы сахар уақыты дейді сол кезде адамның жаңағы қабылдауы памят дұрыс деп айтамыз ғой қабылдау несі жақсы дамиды екен сол кезде ол кісі тұрған кезде аяттың басын біледі аяттың басын оқыған кезде ары қарай оқып кете береді екен әріптері ірі жаттауға оңай бұл сол хафыздар үшін арналған кітап негізінде бұдан да үлкен құрандар бар мысалы мына өзбекстанда ескі кітапхана бар сол жерде ескі көнеден көнеден келіп қалған бірінші түскен құран негізінде куфи қолжазбасымен жазылған ол жақта мында огласовка жоқ фатха дамма касра жоқ бұл жерде оңай оқылады ол жақта ондай жоқ бұл жерде оның парақтары үлкен мәдени әріптері үлкен ол сол құранды жаттаған кісілерге арналған бұл масхаб шариф және де құранды ашқан кезде әр құран әртүрлі мысалы мынау бұл құран жаңағы насых несімен жазылған сүлс несімен келеді жаңағы графикасы стиліндегі жазулар сонымен қатар мына парақтың түрі қарасаңыздар көк болады жасыл болады бұл адамның көзін алмау үшін арналған яғни зрениесі жаңағы құтылмас үшін да былайша айтқанда көзді талдырмас үшін арналған бұл осы масхаб шариф біздің қорда сақталған үлкен кітап және де екінші ғылым саласы мен бөлгенім ол хадис ғылымы хадис ғылымы жалпы құраннан кейін келетін ғылым айта аламын себебі пайғамбарымыздың кезінде саллаллаху алейхи уассалам адамдар құранды жинақтауменен құранды жаттаумен болды одан кейін келген жаңағы табииндер яғни сахабалардан кейін келген кісілер пайғамбар саллаллаху алейхи уассаламның сөздерін жинақтай бастады оны біз сүннет дейміз сүннет дегеніміз пайғамбарымыздың әдебі пайғамбарымыздың жолы сүннет қаули болып бөлінеді сүннет фиили сүннет тақриқи болып бөлінеді сүннет қаули дегеніміз пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам айтқан сөздері және де ол сөздері фиили дегеніміз жасаған іс әрекеттері тақрири дегеніміз мақұлдаған амалдары және де осы ғылым хадис ғылымының ішінде бізде сақталған үлкен кітап хадис кітабы шейх мұхаммед аз-зарқанидің шарх аля сахиха мубатта еңбегі ол үлкен өте жинақ мубатта еңбегі хадистер жинағы сонымен қатар жәми матн хадис ва шарх касталани атақты хадистанушы мутахаддиші касталанидің еңбегі сонымен қатар бұл біздің қорда сақталған имам әл бухаридің еңбегі бар сахих әл бухари еңбегі сахих әл бухари еңбегі негізінде біздің қорда негізі ол еңбек 6 томнан тұрады бізде ол кітап үлкен кітап қазіргі кезде ол астанада көрмеге кеткен үлкен кітап осыдан көлемі үлкендеу қалыңдау оны мен осы қорға өзім өткізген болатынмын мен әкемнің әкесінің кітабы болған және де осы жерде оқимын пайдаланамын деп осы қорға өзім өткізген болатынмын араб тілінде жазылған еңбек
мына секілді еңбек тура осы секілді жазылады осы хадис, бірақ бұл бұдан да қалыңдау, екі том, бесінші, алтыншы том біздің кітапханада сақталған хадистер жинағы. Сахих Бухари кітабы 1897-98 жылдары Стамбул қаласында басылған, Дарын халифат Аль-Ғали Аль-Ғамена баспаханасында басылған болатын. Жалпы осы Сахих Бухари туралы айтып өтейін дегенім, жалпы имам Аль-Бухари дүниеге келген кезде зағип болып туылады, көзі солып көрмейді. Және де жастайынан әкесінен айырады, анасы тәрбиелейді, анасын қолында ер жетеді. Анасының дұғасының арқасында имам Аль-Бухари көзі көре бастайды екен. Және де түсінде Ибрахим алейхиссалам келіп, жаңағы сенің балаң көзі көреді, және де балаң дарынды бала болады деп түсінде аян береді деседі. Имам Аль-Бухаридің көзі көріп, және де ол кісінің жаттау қабілеті арттырады. Жалпы бір естігенде жаттау алады екен. Имам Аль-Бухари негізінде көптеген ғалымдардан сабақ алған, атақты машхур ғалымдардан Куфа қаласындағы, Мекке қаласындағы, Бағдат қаласындағы атақты ғалымдардан сабақ алған. Және де тек хадис ғылымымен ғана жинақтамай, ғылымымен ғана шұғылданбай, фиқ ғылымымен де шұғылданған екен. Ол шариғат заңдары. Сонымен қатар Имам Аль-Бухари негізінде 10 жасында 70 мың хадис жатқа білген екен Имам Аль-Бухари. Және де бұл хадистерді былай бөлген кезде, ішінде сахих хадистер бар, машхур, марду, мутаватир деген хадистер бар, олар өздері сала-саласын бөлген. Жалпы осы методологиялық тұрғыдан осы хадис ғылымының дамуына Имам Аль-Бухари көп деген өзінің үлесін қалдырады. Және де Имам Аль-Бухари жаңа өткенде көптеген ғалымдардан, атақты ғалымдардан дәріс алып, және де сол Куфа, мысалы Бағдат, Шам қаласында қалып кетпей, өзін Бұқара қаласына оралады. Сол жерде шәкірттер тәрбиеледі. Имам Аль-Бухари негізінде осы хадис ғылымменен соңғы 62 жасында дүниеден өтіп, соңғы 16-17 жылын толық арнайды екен. Және де Имам Аль-Бухаридің замандасы Аз-Захаби былай деп атайды: ол тахуалық пен құлшылық жасауда ақыл мен ғылымда бәрімізден алда болатын дейді. Және де сабақта, дәрісте отырған кезде, барлығымыз түртіп жазып отырған кезде Имам Аль-Бухари жазбайды екен. Ал енді неге жазбайсың деген кезде, қана жазғандарында ашындар деп айтады екен. Сол кезде Имам Аль-Бухари кідірмей барлығын жатқа айтып береді екен. Сол ұстазы 30 хадис айтып берсе, сол 30 хадисті түгелдей жинағы ұстазы айтып бергенде айтып береді екен. Ал осы хадистерді жинақтаған кезде Имам Аль-Бухари 2 рәкат намазын оқиды, одан бұрын жақсы дәретін алып 2 рәкат намазын оқып, түсінде пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам көреді екен. Сол кісінің ақылдағанменен кітапқа енгізеді екен. Осы жинақтау барысында жалпы 67 жасында дүниеден өтеді. Ол жаңа айтып өттім, ол көптеген елдер аралайды, ислам елдерін аралайды. Дегенмен де өзінің туған өскен жерінен қайтып оралады. Сол кезде мына Бұқараға оралған кезде Бұқараның әміршісі айтады екен: менің жаңағы кітаптарын алып сарайға келсін деп. Халид ибн Ахмед деген жаңағы патшасы, әміршісі, кіші әкімі. Сонда Имам Аль-Бухари ілім мен ғылым үйренгісі келген адам өзі келсін деп айтады екен. Мен адамдарды ала алмаймын, ілім жолында білім үйренгісі келген адам өзі келу керек деп айтады екен. Сонда мына Бұқараның әмірі қатты ашуланып жер аудартады екен. Самарқанға қаласының маңында
Харгент деген ауылына сол жерге келіп ірім үйретуді қолға алады. Шейде сол жақта 62 жасында қайтыс болады екен. Хадис осы хадистерді жинақтаған имам Бухаридің қысқаша өмір баяны болса. Шейде осы хадистерді 600 мыңнан аса хадистер жаттаған екен. Соның 400 мыңын осы сахихалық байыбе енгізген екен. Екінші бір саламыз логика саласы бойынша бұл жерде Кутубиддин Ар-Разидин Аль-Кутуби Масадия деген еңбектер бар. Тахзибул калам ва тахризу мантиқи деген еңбектер бар. Бұл еңбектер негізінде араб екте де жазады. Араб түркі түрінде немесе араб пас тілінде жазылған еңбектер. Және де ғалымдардың берген комментариялар жазылады. Осы логикада да, догматикада да, ақида ілімі бойынша осы екі тілде көптеген осы қолжазба кітаптарында екі тілде жазылады. Атақты ғалым Насафидің еңбектері бар. Ал енді филология ғылымына келетін болсақ, бұл араб тілінің грамматикасы. Бізде қорда араб тілінің грамматикасы, араб тілінде жазылған еңбектер бар. Араб тілінде сосын мысалына қолжазба, бұл парсы тілінде жазылған. Бұл жерде бірнеше еңбектер қамтылған. Мына еңбек парсы тілінде жазылған. Бұл жерде қолжазбада догматика береді түркі тілінде. Парсы тілінде, тәжвид парсы тілінде берілген Рисала фи амраль машғурат ва ғайрал машғурат деген еңбегі де бар бұл жерде араб тілінде. Сосын Мұхтасар виқая деген еңбек бар. Мысалы осының барлығы бір кітапта бірнеше саланы қамтыған. Мен ойлаймын, бұл бір адамның бір жеке өзінің оқығаны ма, өзінің түртіп үйреніп отырғандай себебі бір кітапты неше түптеген кезде бірге түптеп жүрмеген мүмкін. Жалпы бірнеше еңбектер бар. Парсы тілінде грамматика жайында жазылған жоқ, бұл парсы тілінде жазылған. Парсы тілінде грамматика жазылған бұл жерде. Грамматика да бар, Мұхтасар Әбілқайыр да бар. Жалпы көбінеше еңбектерді қамтиды. Одан кейінгі кітаптардың барлығын көрсетіп шығайын. Жаңағы құран ғылымының ішінде айтпақшы, мен жаңа ұмытып кетіппін, тәпсир ғылымы да бар. Тәпсир ғылымы. Жалпы құран, тәжвид, сосын тәпсир ғылымы деп бөлдім. Тәпсир ғылымында бізде мына үлкен кітаптарымыз бір, мына ескі көне кітап, бұл жерде Ясин сүресінен басталады. Бұл оқылу оңай, араб тілінде жазылған несі, түсініктемесі, комментариялары, жиектерінде жазылған бұл түркі тілінде берілген. Бұл Ясин сүресінен басталады, толық емес, авторы да белгісіз. Ал жаңа баспадағы кітап, бұл кітапты мен өзім оқыған бұл кітапты, жерде осы қорға өзім өткізген. Бұл Таскири баян фи тафсири иман деген екі томдық тафсир. Бұның ескі көнесі де бізде қорда бар. Жаңа кітап деп мен алдым. Жаңа жоқ, бірақ апайға рахмет, кітапты алуға рұқсат етті. Осыны іздеп тауып алдым. Таскири баян фи тафсири иман құранның аудармасы. Құран аяттары мына жерде жақшаға беріледі, соның мағынасы. Және де жиектерінде бұл жерде түсіндірмелері бар. Комментариялары, жаңағы ашықтамасы, сүре туралы жазылған сүре, түркі тілінде жазылған өте оңай оқылуы, мағынасы да оңай, жеңіл өте. Осы екі томдық кітап біз кезінде оқыдық, жалпы қордан пайдаланамын деп осы қорға берген, сөйтіп қорда бұның көмегі бар екен. Кітаптар қазір бізде енді жоқтың қасы шығарылмайды. Сол 91-ші жылдары мен өзім ташкентте сатқан болатын. Бұл тафсир ғылымы. Мына кітапта тафсир, жаңағы өткен құранымыз. Қолжазбамызды көрсеттім. Бұл да тафсир ғылымы. Имам Аль-Бухаридің шахихат ғылымы еңбегіне ұқсайды.
O da ters yedim. Şurada tümdesini açtım. Şimdi de Türk'ü tümdesini açtım. Bu da okulay numaya. Kiyinki salamız, poezya salamızı. Poezya salasına bizde kitaplarda, bak ben canıp olmadım ki, ben de ben kopsun tavırmadım. Son üçüncü ayetlerim, İmam Al-Busuri'din Kasidatul Burt deyin ne bir және де қасидатул хая деген бек бар, тажаддин ас-суйтидин қасида муфарижа деген еңбектер бар, және тағы басқа еңбектер бар. Мен оның барлығын жазған жоқпын, барлық сала бойынша 5-6-3-4 кітапты қостым. Жалпы осы қасидатул бурт деген еңбек негізінде араб тілінде жазылған. Оның премьер жазбасы, одан кішкентай брошюркасы бар, соны мен таптым. Негізі бұдан да үлкен кітап бар. Қасидатул бурт осы араб тілінде жазылған, негізінде 9-шы ғасырда өмір сүрген Аль-Бусури деген ғалым, ол математик, тасавуф ғылымының ұстанушы, тарихатында бұл пайғамбарымызға деген өлеңдер арнайды. Негізінде Аль-Бусури өте жаңағы қалайдады мәшһүр болған заманында атақты болады, бірақ бұл кейіннен атақты болады. Негізінде кәдімгі математик мұғалім, бала оқытып жаңағы әдебиет пәнінен сабақ береді, пайғамбарымыз туралы өлеңдерді көп жазады. Және де бір күні не болған, паралич ауруымен ауырады екен бұл кісі. Және де түсінде пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам көріп көргеннен кейін пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам өзінің киімін беріп ол кісіні емдеген екен. Содан таңертең тұрған кезде бұл жаңағы тұрды деп жәде, бірақ жаңағы ешкімге ештеңе айтпайды, өте тақуа болған, аз сөйлейді, бірақ ғылым жолына келгенде мына пих саласы бойынша осы дін жолындағы шариғат үкімдеріне келетін болса кідірмей сөйлейді екен. Негізінде аз сөйлейді екен бұл кісі. Және де бұның жаңағы емделгені сол жаңағы ауылдың тоже әкімі ішінде көреді, осындай адам пайғамбар саллаллаху алейхи уассаламның өлеңдерін шығарған деп пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам көреді екен. Және де ол кісі Бусуриді еңбектерін сол кезде жарыққа шығарып, сол кісі осы арқылы атақты болады екен. Мемиме 9-шы ғасыр мен бұл мадық стиліне жазған. Мадық деген мақтау, мадақтау, және де бұл стиль мемия деп айтады екен. Стиль мемия жазған кезде барлығы мемия деп кетті. Ол осы қасидатул бурт осы көзімен түсті. Біздер мына салауаттар айтамыз, сол салауаттың көп бізде бір түрін екі түрін айтамыз. Негізі бір кітап бар, Талайбул хайрат, оны таба алмадым мен. Сол еңбек бар. Жалпы пайғамбарымызға жаңа өлеңдер өздері ана интернетте шығып жатқан өлеңдер бар, сол өлеңдер және де Аль-Бусуридің сөздерін нақыл сөздер болған екен. жаңағы Александрия мешітінде жарым білім тұрады екен, Медина қаласында пайғамбар саллаллаху алейхи уассаламның несінде жарым білім тұрған деседі. Жалпы көп мешіттерде осы Аль-Бусуридің жаңағы өлеңдерінен алынған екен. Кейінгі сала мен мутафариқат деп бөлдім, себебі бұл салада жаңағы көп әлі зерттеуді көп ететін еңбектер. Бұл астрономия ғылымы бойынша, анатомия, медицина, ғылыми саяси жаңағы журналдар бар осы қолжазба қорында. Енді осы жазда оқыған кезде бір еңбек қолыма түсті, осы БАМ магистраль туралы еңбек түсті. Ескі түркі тілінде жазды. Осы секілді осындай кішкентай ғана брошюркалар бар, журналдар бар. Және де күнделікті оқылатын дұғалар, кішкентай дұға кітапшалары бар, күнделікті оқылатын мешітте оқылатын хұтпалар бар, жүргізетін хұтпалар, олар да түркі тілінде.
Намаз туралы, ораза туралы, намаздын түрлөрү, ошо фикр кылына катышты шындай-шындай кітаптарда ошо биздин колжазма корунда кездешет. Муну мен мутафалифат деп бөлдүм, яны түрлү тактыктарда деген маанада али зерттеүдө окууда Он жактарда бул анан толгун келет, анан толгун келет, өтө кызык маалыматтар өтө көп. Жана де кетип карасам, бизде түптөгөн кезде адам айналышкан көрүнүп турат. Кээ китептер, мукабалар бар, бузулуп келет, түптөгөн, түптөгөн сосун кээ китептерде толук, кээ китептерде парактар бир бирине келбейт. Ага өткөнү онун өзүн ойлойм, мындай окууду билмейт адам истеген шаар деп себеби терс карап калган китептер бар. Сосын мен вообще биреуне сәйкес келмейді. Вообще бір кітаптар бар, енді ол көп емес. Барлық тараптар қосып бір кітап деп шығарып қойған нелерде бар. Енді ол несіне түптеуіне назар аудару керек сияқты. Мысалы мына қолжазба сияқты ғой, кітапты қаншама тақырыптар қамтып кетті. Енді мен өзім ойладым, оны жақсы бір оқытушы болған шығар. Оқытушы болғанша, ұстаз болғанша, себебі почерк әдемі арасында мына нелерін берген ғойтүсініктемелер бес алты кітапты қамтиды мына іші ішінде мұқтасар да бар, ішінде қарасам алланың 99 есімдері де бар, ішінде мына ақида ілімі жайы да берілген, парсы тілінде жазылған, енді араб тілінде парсы тілінде білетін адам сияқтымын. Мына мұқабасына қол жумай өзі жаңағы адам өз істеген сияқты маған үлкен ғалымның кітап сияқты өзім сол ойлаймын. Сұрақтарыңыз болса сұрақтарыңыз қойсаңыздар болады. Қандай сұрақ? Мына жерде тақырыпты музей қорындағы ең құнды кітаптар деп сол етіп алдыңыз ғой деймін. Тақырыпты ма негізінде мен бұл құнды жәдігерлер деп алдым ғой, иә құнды жәдігерлер деп алдым ғой. Негізінде бұл тақырып басында тақырыпты қалай беретінін білген жоқпыз негізінде, шыны керек та. Бұл аяқ астынан сіз өтесіз деп жарайды дедік. Сосын бірінші кезде мен негізінде жас балаға айтпақшы болғам. Себебі маған әсеп айтқан сол бізге мына жас бала түсіндіріш кофе деген не, сот деген не деп ше. Қарағанды қалай ажыратамыз? Қарағанды қалай ажыратамыз? Жоспарға қоя салдым, бірақ оған пиво болған жақсы, мейір болған жақсы да енді біздер енді оған да кішкене үлкен ол тақырып, ол қызық тақырып, енді қызығатын болатын болса. Сосын соны айтам ба деп ойладым да. Ал мына тақырыпты білмей тұрып, мына тақырыпқа қалай өтеді деп ол да менің ойымда болды. Бірінші жалпы түсініп алдыңыздар иә, құран емес, бұның барлығы әрқайсысы бір салада. Мысалы кейін мен өзім ғана оқыған кезде әлі сақталған екен. Жалпы менің дәптерлерім де бар, былай перомен жазған деген, мысалы мына жерде берілген ол 40 хадис деген бізде сабақ өтетін болатын. Бұл сөз жазуы, мына жерде мына сөз жазуы, сосын мына жерде ижазат деген жазу бұл. Бір ғана құсан айт, мысалы мына жылы да бұл жерде мұнай құма халдың қытайын басталады, бұл жерде хадис бұл тайпша жөнінен ижазат. Енді насық сөз стилі әдемі жазу құрандарда, кітаптарда жалпы көбінесе ол стилді пайдаланады. Ал мына диван стилі деген өте қиындау. Ол мына диванник қожа хадисі диван стилі кофе стилінде қандай көрмейді, себебі ол жақта агласоқ жоқ. Агласоқ дегеніміз араб тілінде үш ғана гласный дауыстар бар, онымен оқу болмайды. Болмаса онда ол қиындау.
мына жерде былай айтылған, бізде мына мәселелер бар,
мындай бир кезине жалпы курум булай болот кітап бир өзүнүн стили бар ар азыр кітаптардын деп биз кітап сын билмейбиз го биздер музей ичинде жүргөндүктөн биз көбүнө музей толсаңдайбыз кітап ісі өз алдына бир өнөр болду түптөгү кагаздын курамы оның әріптері ішкі краскасы бояу ол деген ол олардың қасына отырсаң олар жырлап таңнан басы кешкесін айтады жаңағы тесінене дейін ма бірдеңелер бірдеңе кетеді енді адам түсініп қалмайды сол сияқты бұл әр заманда түптеу деген мәселе кітап түптеу қалай жиналады қалай құрастырылады редакциясын кім айналысқан жоқ әлде былай онда да бөлінеді жаңағыдай қалай болса солай шыққандар бар біреудің айтуымен жазған кітаптар бар қазір де сөйтеді ғой мысалы диктофон отырады да айтып айтып береді жаңағыдай ана баспалар шығарады оны мысалы қазіргі мына футболистердің көп енді мысал үшін айтып отырмын футболистер көп жазады кітапты роналдудың кітабы романды бар тренерлер де сондай олар бүйтіп кітап жазып отыруға бұл әріп танымайды дейміз ғой көбісі е бәрі футбол болып кеткен адамдар ғой енді мектеп оқымаған түптеу түптеу соны осындай отырады да қасына журналист жаңағыдай кітап баспагердің өкілі бәрін кітапханға жазады сосын сол кітапқа әдемілеп тұрып жаңағы сөйлемдерін реттеп құрмаласын құрмалас жай сөйлем жай сөйлем реттеп кітапқа шығарады әдемі подачамен олар енді анау компания несін бәрін құрылымын анаусын шарттау шегін анау бәрін ойнату керек қой енді керемет оны олар біле бермейді сондықтан мамандардан алсатамын ондай да тәсіл ол заманда ондай болды ма болмады ма мысалы көбісі айтумен де жазған кітаптар бар өзі тарихта атақты кітаптар кейінгі кезеңде бірақ мысалы тарихи рашидің өзі кейін жазылады емес қой иә өзі уақытынан кейін анау алдындағы кезеңдерді айтады ғой айтумен жазылған кітап зафарнаме иә зафарнаме сондықтан осы мәселенің бәрі біз бір кітаптың өзінен тұтас бір дүние шығаруға болады айтып отырмын ғой бұл жерде мына адамның табиғатын осыны автордың мінезін түгел сипаттап беруге болады былайша алған кезде ол сондықтан сіздер осындай детальға мән беріңіздер ертең бастамалының ұтатыны сол ғой байқайсыңдар ма өтіп бара жатып та бір сурет туралы айтып кетеді кесене айтып келе жатады да ананың суреті ана кесене туралы ол керемет ол ана жерде салып еді ғой дейді немесе ана жерде отырған кезде ғалым ана кітапханада бір қолжазбаны тауып алып ол кесенеге байланысты екен деп ол жерін қосатын салып сонда тұтас мысалы былай үлкен аумақты жаңағы білімді алып келген кезде адамның бәрі есінен танып былай шығады тәнті болады анасы қай қайсысында егер осы подачаны үйреніп алсаңдар сендерге келген жерде шіркін ана экскурсия болып па соған ғана барыңдар деп барлығы сіздерді қошемет көрсетіп төбелеріне көтеріп ал ол үшін оқу керек болады кез келген мәселені мен қалай мына өзімнің кәсібіме қалай пайдаланы деген бір ақ қана сұрақ тұру керек сізде барлығы экскурсоводтарға өнер қызметкерлерге тарихи ескерткіштерді қорғау әрқайсысы өз қырынан бару керек сонда бұл бір кітап бәрімізге тұтас бәрімізге де жетеді сіздер ана жақта экскурсия бұл кітап туралы мүмкін айтарсыздар мен оны күнде қадағалап жүрген жоқ бірақ енді 195 айтылмайды ғой деп есептеймін өзім 5% естеріңізге түсті айтасыз жазулар ойланыстырған кезде басқа кезде бізде қордағы дүниенің бәрі көпшілігі архимедтің хикметтер де мысалы жаңағыдай немесе если бабамыздың мұраларына байланысты дүниелер бізде осылай қорда бар міне ол қырынан деп сурет көрсеткендерін мен өзім көрген жоқпын бірақ ол бізде бар жаратур клуб бар иә бар ахмана бар иә ұстаным мұхибин шәкірттерінің дүниесі бар әне оны көрсетіп айтпайсыздар неге жасамасқа дейін жер асты мешітінен де жаңа экспозиция құрылады ғой құдай қаласа ол сіздерге міне айт мен осы біздер қазір неге бұл деньгарды көп сіз ойламаңдар тек қана бір ғана жаңағыдай медиа планға байланысты есеп үшін туған емес біздердің бас қосып ақылдасып осылай бір мәмілеге келуіміз керек бәріміз осылай жиі жиі жиналып өздерің де жиі жиі отырып әңгімелесіңдер пікірлесіңдер айтыңдар қорықпаңдар сосын біреудің ойы керемет жаңағы керемет озық болып біреудің ойы кем болады дегенге оны ойдан шығарып тастаңдар ол орта мына осы үйде жүрген кезде біз осы қателесіп қаламын ғой деп балалардың алдында ұялмаймыз ғой мысалы қателессек те қателеспедік те жібереміз жаңағы әңгімені ол біздің табиғи қалпымыз міне сол табиғи қалыпты осы жерден тауып алыңдар ал біздің көбіміз жаңағы сынайды мінейді жаңағыдай үйтеді ғой бүйтеді ғой деп сенімсіздік болғаннан кейін сондай бір образға кіріп аламыз масканы киіп аламыз жақсылап тұрып сосын болды 8 сағат сол маскамен жүреміз
үйге қалай келеміз, маскасын шешіп тастаймыз жаңағы. Қалғаны. Олай болмайды. Мына жерде де мен осы бар өнерлерімді, бар өнерлерім. Сіздерге жазам мен ана тұрып мысалы сайқылымыңға қанағаттығым бар ә, бізде. Керемет қойым. Әшірек омен қатты қадырды. Жалпы біздің Қазақстан бойынша ең төбеде тұрған әшірек омен қолжазба кітаптар бойынша. Бүкіл әлем мойындайды. Құдайдың бізге бөлген бағы ол. Ана Өзбекстанда туып, Өзбекстанда жұмыс жасап, ол жерден әйтеуір бізге келіп қалған бір кезде, бір жерде, бір жақсы кезде. Қазір Өзбекстаннан кетпейді ешкім аман. Олардың жалақысы біздікінен жоғары болып тұр қазір. Олар сол жерде жетті қазір. Бұрында ғой жалақылар өте төмен болатын. Қазір барлық сала бойынша жалақылар бізден көтеріліп кетті. Мына ғалымдары ешқайда тап еткізбейді. Кетпейді екі есе, үш есе дейін. Кәдімгідей күйіп төгіп тастаған ақшаның астында қалған қазір. Сосын кейін барлығы жан жаққа шығып өзбектер қазір байқасаңдар конференция өзбектер өзбектерге өте көп қатысады. Өздерінде де көп өтеді конференция. Неге? Әлем қатысы жақсарған. Ал ол жақта сосын үлкен советтің заманынан қалыптасқан үлкен ғылыми орда болып ташкент деген. Жүйеге қойылған совет заманында соғыс кезінде үлкен үлкен ғалымдардың шоғыры сол жерге түскен ташкентке. Алматыға да келген енді бірақ неге шоғыр алыптасқан. Сондықтан ол жерде үлкен мектеп бар. Мына әсесіне құқығы сол мектептің өкілі Әшірбек Момен. Бұл бізге келіп сосын енді арқа жайлы болса арқаралық несі бар еді дегендей Гумилев университетіне жұмыс жасап жүрді, сосын Түркияға келді. Ақшыта жұмыс жасады, Түркияда кәдір. Түркияда міне аяғын жерге тигізбей, төбелерін көтеріп, бүкіл жағдайын жасап қойып, мынандай кітаптардың ортасында отыр. Арнайы кітапхана, үлкен кітапхана ашты, тамақты да соның ішінде ішеді, Эксика деген үлкен, былайша алғанда ислам әлемінің ЮНЕСКОсы ғой. Ислам әлемінің ЮНЕСКОсы сол жерде керемет жаңағыдай дәрежеге ие болып марапат көріп отырған адам. Ал ол біліммен жетті. Ешкімге жалтақтаған жоқ, ешкімге әкеліп көке деген жоқ. Ана білімі ол сондай жағдайға жеткізді. Сол кісі сайқылы молаға қанағатын керемет жақсы көреді. Керемет маған сайын мысалы. Қорзылда бойынша. Енді өздеріңіз ойлап қараңыздар, ертең сол маңдар бәрі осы жерге жинақталса, біз мына жұмысымызды қай деңгейге көтеріледі. Сонда сендер олардың өздерінің жұмысы ғой деп одан былайша шеттемеңдер. Түсіндің бе? Барлық мәселеге тек болғаны қолжазба кітапхана емес, мысалы тарих ескерткіштерінің бөлімінде дәрістер өткізеді алдағы уақытта, басқа болады ғылыми зерттеу бөлімі, тағы да бөлімдер жоқ құдай қаласа. Өзі соның барлығына сендер өздеріңе күнделікті өміріңе пайдаланып отырсыңдар. Жаңа мысалы сахар мезгілі туралы айтты мысалы. Енді ертең біреу болса біреу сұрайды немесе өздерің осы кітап пайдаланған кезде қазақстанда сахар мезгілінде жазылған сахар мезгілі туралы сіздер эссе болғаныңыз хикмет айтуға тиіссіздер ол кезде солай ғой иә болды хикметті білу жаттау керек ол кезде сондықтан соға мән беріңдер біз сіздерге анау аспандағы жұлдызды алып бер демейміз оны алып берсеңдер тіптен жақсы бірақ өздеріңнің шамаларына қарап қазір сол шамаларына лайықтап ізденіңдер кітап оқыңдар осындай мүмкіндік бәрі түртіп алыңдарда былай қарай шығып ұмытып кетпеңдер оны сендер жасамасаң басқа кім жесейді қайтыңыз міне қазір біз 45 жыл болды ашылғанымызға музей ретінде өзбек әлжәнібек лайын қазып жүр енді ол еңбекті мен енді білмеймін таяу арада біреу жасайды деп өзім есепке алмаймын ол айта береміз қазір мына тұрғыдан тұрып қазір біз бір музейдің өзін ашуға бір көрмені өткізуге біз өте самарқау мен жалпы айтып отырмын өздеріңіз әрқайсысы мен мына көрмеге қандай үлес салмағым бар деп былтыр осы биыл өткен барлық көрмені тізіп шығыңдаршы өздері мен мына көрмеге қанша процент қатыстым деп біз қанша көрме өткіздік соған әрқайсыларың жеке жеке өздері сол еңбектерін бағалап бір көрме ал ол кісі бір музей бізде ғана емес ол 40-50 шақты музейді ашуына сол себепші басқасынша ол тек музей бойынша қанша ұлттық жаңағыдай этнографиялық жұмыстар жасалынды киімге байланысты наурызға байланысты ұлттық біздің аспап музейіміз бар аспаптарымыз бар ұлттық жаңағы би өнері бар соның бәрін қамтып мен ондай жұмысты білмеймін енді үлкен атқарылатын алдағы уақыттарда біз енді соның қадірін білуіміз керек қолдарынан келсе өзбек әлжәнібектің кітабын бүйтіп жастанып тұрып оқыңдар ол бойларыңа сіңіңдер біз соның бір тамшысы бойымызға сіңсе ол соның үлкен бақыт үшін
біз өзі осы жерімізді реттеп жасап алсақ, енді жаңа бір әңгіме бастадым ғой, біз 45 жылда неге жеттік деген. Мына әңгімені бір бұдан сол кезде және ресейге барып келіп отырсыңдар, тамсанып кешке жақсы айтып отырсың, дұрыс өте жақсы кеше әлде бар нелер біткеннен қорытындысында бағаны береміз ғой, айтамыз. Бірақ жақсы, балаша да жақсы, талдау да жақсы. Бізге соларға үлесуіміз керек. Ол Еуропа, айтып отырмын ғой, Еуропа одан да қазір асып, олар қазір технологияға кетті бүкіл. Қазір мысалы өткенде жаңағы француздар мамандармен кездесіп, интернет, фейсбукты немесе қарасаңыздар, қазір Алматыдағы музейлер бірлестігі бар ғой, Нұрлан Дүкенбай сол жерде директор болып жұмыс жасады. Сол музей қазір француздар өте жақсы жұмыс жасап отыр. Кеше 10 адам ба, 8-9 адамы сол жаққа барып оқыды олар бір апта. Францияға барып. Францияға барып оқып келді. Ашып қарандар, сайттарында да отыр. Музейлер жалпы қарап жүрдіңдер, не істеп жатыр? Қай музей жұмыс істеп жатқан музейлер бар, ойламаңдар ғой. Қазір олар француздардан білім алып отыр, орыстардан емес, француздардан. Енді есептеңдер, олар ертең бізден ілгері кетіп қалуы мүмкін да. Өйткені Еуропа бәрібір қанша деген орыстан бұрын енгізген көптеген методология. Орыстың бірақ бір кереметтілігі ол түрлендіріп одан асып түсіреді. Бір жақ бір кереметтілігі мына түрлендіріп алады, өз өнері бар. Біз копируем дейміз көп жағдайда. Міне біздің бір қатты әлсіреп тұрған жеріміз, кенжелеп тоқырап тұрғанымыз сол. Копируем дегенде ол копия. Өзіңнен өндірмейінше, өзіңнің соны жаңа туындыға айналдырмайынша нәтиже болмайды. Мәселе